секірші досым келіп қалыпты ғой. Сәлем, секімді қыз. Сәлем, балажан. Қыздардың қашанда қол өнерге икемді болғаны жақсы, ал сен түйме қадауды білмейтін сияқтысың. Әдетте анам қадап беретін. Сен үлкен қыз болдың, енді өзің түймеңді қадап, тігін тігіп үйренуің қажет. Балажан, мен дұрыс ине ұстауды да білмеймін. Мадина, мен саған соны үйреткім келіп тұр. Онда мен үйренуге дайынмын. Мадина, тігін тіккенде жұмыс орны жарық болу керек, және жарық сол жақтан түскені дұрыс. Олай болса, жарық бөлмеге барайық. Енді жұмысымызды бастасақ болады. Балалар, бүгін біз тіме қадауды үйренеміз. Мадина, киімнің түрлеріне қарай қадалатын түймелердің түрі, түсі, пішіні де әртүрлі болады. Түймені қадаудың бірнеше тәсілі бар. Ол қандай тәсілдер? Мәселен, сенің жейдең жұқа. Жұқа киімдерге түйменің арасын жақын қылып қадау керек, ал сырт киімдерде түймелердің арасы алыс болған жөн. Сонда ол оңай түймеленеді. Балалар, сырт киімдерге қадалатын түймелер мықты болу үшін киімнің ішкі астар жағына кішкентай түймелер немесе мата қиындыларын салып қадаған дұрыс. Ал жіпті қалай таңдаймыз? Мадина, киімді өзі түсте жіппен қадаған дұрыс. Киім тіккенде не жамағанда да солай. Ал түймені кез келген инемен қадай бере ме? Жоқ, жұқа нәзік маталарға барынша жіңішке инені қолданамыз. Ине жібімізді таңдап алсақ, енді түймені қадауға кірісейік. Алдымен инені сабақтап аламыз. Рахмет. Сөгіліп кетпес үшін ұшын түйіндейміз. Балалар, тігетін бұйымды көзімізден 30 сантиметр қашықтықта ұстаймыз, және жуан инені пайдаланғанда саусақтарынды жарақаттап алмау үшін оймақты қолданған дұрыс. Оймақ инені матаға шаншып кіргізу үшін қажет, сондай-ақ саусақты қорғау үшін қолданылады. Оны қолдың ортаңғы саусағына киеді. Оймақ жұқа жез темірден жасалады. Тіпті былғарыдан жасалған түрлерде болады. Түймеміз дайын. Балажан, түйме қадау оп-оңай екен. Мадина, тігіп болған соң инені жастықшаға кім қадап қояды? Ой, ұмыт кетіппін. Балажан, сенің түйме қадауды үйреткенің қандай жақсы болды. Енді мен анамнан көмек сұрамай, өзімде тіге аламын. Мүмкін қолөнердің тағы да басқа түрін үйретесің. Әрине үйретемін, Мадина. Әр адамның ескірген кимейтін киімдері бар. Олардан құтылуға асықпаған жөн, кәдене жаратуға болады. Қалай? Қандай ескірген киімің бар? Қазір. Джинсы шалбарым бар, жарай ма? Я, осы шалбардан жазда киюге ыңғайлы, әрі жеңіл шолақ шалбар жасаймыз.
Балалар ол үшін бізге сызғыш, қайшы және матаға сызық түсіру үшін бор керек болады. Алдымен шалбардан керек ұзындықты сызғышпен өлшеп, қысқартатын жерді бормен сызып белгілейміз. Енді қайшымен екі балағын кесеміз. Осымен шолақ шалбарымыз дайын ба? Асықпа, әлі дайын емес, балақтың төменгі жағын екі рет қайырып қоюға болады. Міне енді дайын. Балажан, сен 10 саусағынан өнер тамған нағыз шеберсің. Жұмыс аяқталғаннан кейін құрал саймандарыңды жинастырып қоюды ұмытпа. Жарайды. Мадина, енді жаңа киіміңді киіп көрсетші. Балалар, біз жоғарыда айтып өткен ақыл кеңестерді қорытындылап өтсек. Бірінші, тігетін бұйымдарды көзімізден 30 сантиметр қашықтықта ұстаймыз. Екінші, жұқа киімдерге түймелердің арасын жақын, ал қалың киімдерге қашықтау қадау керек. Үшінші, тігіп болған соң инені жинап қою керек. Төртінші, ескі киімдерден құтылуға асықпаңдар, оларды жаңа үлгіде тігіп алуға болады. Керемет! Рахмет саған менің сүйкімді қамқоршым! Ал, Мадина, өнерді үйрен, үйрен де жирен деген осы. Көрдің бе, еш қиындығы жоқ. Шеберлінің қол алтын деме, сен нағыз алтынсың. Ең бастысы айтқан кеңестерімді кәдене жарата біл. Әрине, балажан, рахмет саған! Сау бол, Мадина! Балалар, сендер де сау болыңдар, естеріңнен шығармаңдар. Еңбекті сейсен, бәрі де оп-оңай.